Сәлеметсіңдер ме, құрметті оқушылар! Әдебиеттік оқу пәні 2-ші сынып, 87-ші сабақ, Бұлбұл мен тоқылдақ, Шона Смаханұлы. Оқу мақсаты, ой қозғау стратегиясын пайдалана отырып, оқушыларға сұрақ қою арқылы жан-жақты ойлауға үйрету, өлеңді түсініп оқып, жаман әдеттен сақтануға тәрбиелеу. Бұл-бұл мен тоқылдақ. Мысал. Бұл-бұл келіп бұлқынды, тоқылдақты жылқыды. Күндізде тоқ-тоқ. Апырмай, өзің бір жан екесің, жақ-жоқ. Сенің тоқылыңнан орман жаңғырығып, таңертең тұрамыз басымыз мәңгіріп. Сонда тоқылдақ. Күлді де сықылды. Көрсетті оған бір құртты, тұмсығы мен шоқ бап. Бұл-бұлмын дейсің, дымды білмейсің. Көзің келді сыналар, мен болмасам мыналар, жоқ қылмай ма орманыңды? Көререм, сонда ән салғаныңды. Құрт жеген соң гүліңді, жұрт не қылсын үніңді. Оқулық пен жұмыс. Мысалды рөлге бөліп оқыңдар, бұл-бұлдың пікірінің дұрыс екенін дәлелдеңдер, тоқылдақтың пікірінің дұрыс екенін дәлелдеңдер, тақырып бойынша сурет салу. Енді балалар, сендер қалай ойлайсыңдар, бұл-бұлдың пікірі дұрыс пе, әлде тоқылдақтың пікірі дұрыс па? Өз ойымызды айтамыз, және тақырып бойынша сурет саламыз. Балалар, құстардың, жануарлардың, аңдардың, қимыл қозғалыстарын, дауысын салындар жүкәне, кім салалады екен? Құрт жеген соң гүліңді, жұрт не қылсын үніңді? Бұл қай құстың сөздері? Ол неліктен олай деген? Кәне, кім айтып бере алады маған? Бұл-бұл әнші құс. Тоқылдақ орман емшісі. Не омаса, құстарға 5 жолды өлең. Осы үш тапсырмасын біреуін таңдап балар, қазір орнымызда отырып, орындай қояйық. Тоқылдақ ағашты құрттан қорғайды. Ал сен ағашты қалай қорғап жүрсің, өз ойымызды айта отырайық балар. Бүгін сабақта менің білгенім, маған сабақ қызықты болғаны, маған қиын болғаны, осы кестені толтырып, маған жібереміз балалар. Назарларыңызға рахмет, балалар. Сау болыңдар.